Павлодар облыстық ажар оңалту орталығында қызметтер мен қалыпқа келтіру емінің сан түрі өткізіледі. 7 жастағы Саша Смиловтың тарихы қазіргі заманға медицина мен мамандардың денсаулықты қалпына келтіру жолындағы барлық қиындықтарды жеңе отырып, балаларға жаңа үміт сыйлап толыққанда өмір сүруге мүмкіндік бере алатындығының жарқын мысалы болып табылады. Балалардың денсаулығы мен өмір сүру сапасының қалпына келтіру үшін оңалту қызметінің орны ерек. Оған дәлел Саша Смилов атты бүлдіршінің басынан өткен оқиға. Дұрыс және уақытылы оңалту емін алған кішкентай пациент пен оның отбасының өмірі толығымен өзгерді. Садике на улице гулял с детьми и споткнулся, упал, сломал. Балабақшаның ауласында балалармен ойнап жүріп, сүрініп, құлап, аяғын сындырды. Ауруханаға апардық. Диафиздің сынуымен екінші рет түскендіктен ота жасап аяғына ине қойды. Бір жарым ай бойы бала гипспен жатып, аяғы толығымен атрофияға ұшырады. Гипсті алып тастағаннан кейін баланың нөлдік белсенділікпен біз осында келдік. Бұл отбасының осы оңалту орталығына жүгінгеніне екі аптадан асты. Бүгінде баланың сынығы бері қарап, әжептәуір оң өзгерістер пайда болды. Бала қазірдің өзінде менің көмегімсіз өзі қозғала алады. Бұл біз үшін үлкен жетістік. Саша оңалту емін алуды әрі қарай жалғастыруда. Ол міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аясында толығымен тегін жүргізіледі. Бала емдік дене шынықтырумен айналысады. Массаж және физиотерапия курсынан өтіп, басқа да бірқатар процедураларды алады. Дәрігерлер баладағы оң динамиканы атап өтті. Бұл науқас 27 маусымда оң жамбастың ауруымен, ісінуі және деформациясы туралы шағымдармен келді. Пациент қазір өзі қозғалады, ал қабылдау кезінде ол кресло арбада отырды. Үнемі көмекке мұқтаж болды. Қазір оның динамикасы оң, жақсарулар бар, яғни қозғалыста шектеулер жоқ. Пальпациямен тексеру кезінде ауырсынулар жоқ. Жеңіліктік нет, болезненности при пальпации, при осмотре не было. Бүгінде Саша Смилов денсаулығы үшін күресті жалғастыруда. Оның ауырсынбай шынайы күлімдеуі осындай қиындықтарға тап болған басқа балалар үшін үміт отын сыйлайды. Баланың денсаулығы мен шат күлкісінің қайта оралуы оңалту мен жан-жақты қолдаудың маңыздылығын дәлелдейді. Гүлсара Маликова, Валентина Леонова, Айбек Газиз, Ертіс ақпарат.